Армстар эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, бүгін көретіндеріңіз. Үлгі ауылының мыңнан астам тұрғыны ауыз суға жармай отыр, жоба неге аяқталмады? Дулыға міндет, жылдамдық шектеулі, самокатқа қатысты жаңа ережелер қоғамның қызу талқысына түсті. Отбасы күніне орай 6 жас жанұяға жеке куәлігі бәйтерек монументінде берілді. Медициналық сақтандыру қызметіне толық аудит жүргізу қажет. Мәжіліс депутаты Асхат Рахымжанов осындай бастама көтеріп, денсаулық сақтау министрлігіне сауал жолдады. Оның сөзінше, қордағы қаражатты пайдалану бойынша ақпарат ашық айтылмайды. Әсіресе, әйтпесе, әр адам жылына орташа есеппен 170 мың теңге төлейді екен. Ал тиісті қызметті қазақстандықтардың 15% ғана қолданады. Сонда артық қаражат қайда кетіп жатыр? Тағы бір мәселе, елімізде әр 6-шы адам сақтандыру жүйесіне қатыспайды. Сондықтан емханалар оларды қабылдамайды. Жалпы қазақстандық жүйені халықаралық тәжірибемен салыстыруға да келмейді. 2017 жылдан бері мәмске қанша қаржы жиналды, және ол қалай жаратылғанын айтуын сұраймыз. Жалпы қор қызметіне толық аудит жүргізу қажетті есептеймін. Медициналық қызмет тарифіне не кіретіні тіпті шенеуніктерге де құпия. Тарифтердің қалай есептелетінін қаржы министрлігі де білмейді. Барша қазақстандықтарға ашықтық қажет. Семей ядролық сынақтарынан зардап шеккен азаматтарға берілетін үстемақының барлық түрін екесе ұлғайту қажет. Мәжіліс депутаты Нұртай Сабильянов бүгін осындай ұсыныс білдірді. Үкімет басшысына депутаттық сауал жолдаған ол, еңбекақыға үстемақы мен жыл сайынға қосымша ақыны демалыс тек зардап шеккен азаматтарда, аймақтарда тұратын азаматтарға ғана берілетінін айтты. Ал өзге өңірге көшіп кеткен адам бұл жәрдемақыдан қағылады. Айтуынша, зейнетақыға үстемақы радиациялық қаупі өте жоғары аймақтарда тұратындар мен 1998 жылғы 1 қаңтарға дейін зейнетке шыққандарға ғана беріліп келген. Сондай-ақ, депутат ядролық сынақ зардабын көргендердің міндетті медициналық сақтандыру жарналарын мемлекет төлеу қажеттігін де айтты. Полигоннан зардап шеккен азаматтардың барлығы кешенді медициналық тексеруден өткізілмеген. Оларды жеке есепке алу ісі толық жүргізілмеген. Көпшілігі 16 орталықтарында емделуге қол жеткізе алмай отыр. Бұл мәселені кешенді түрде шешу керек. Полигоннан зардап шеккен азаматтардың зейнетке шығу жасын төмендету ең өзекті мәселенің бірі. Ақтөбеде мүгедек баланы ұрған медицина қызметкерлеріне қатысты тергеу жүріп жатыр. Бұл дерек нөмірі бойынша әлеуметтік қызмет көрсету орталығында болған. Прокурорлар 8 жастағы ойын баласының зардап шеккенін айтып отыр. Орталықта негізінен ақыл естігем, дамуында ақау бар, қауқарсыз жандар тұрады. Балалар 5 жастан бастап кәмелетке толғанға дейін медицина қызметкерлері мен күтушілердің қарауында болады. Бұндай дерек екінші рет қайталанып тұр. 2022 жылы осындай дерек болды. Үкім шығып, қазіргі таңда 3 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ақмола облысындағы Үлгі ауылының мыңнан астам тұрғыны ауыз суға жарымай отыр. Осыдан 2 жыл бұрын елді мекенге су құбырын жүргізу басталып, құрылыс жұмыстары аяқсыз қалған. Жергілікті шенеуніктер болса, бұған жауапсыз мердігерлер де кінәлайды. Қазір ауыл іші қазылған күйі жатыр. Мәселе қашан шешілмек? Тақырыпты әріптесім Абзал Азаматұлы зерттеп көрді. Дұрыс салынбаған, міне мынау қазды ғой, қазғанның үстінен ешқандай астынан түк салынбай, құр нені сала салды, тұрбан тастай салды. 2 жыл бұрын ауылда су тарту жұмыстары басталғанда жергілікті тұрғындар бөркін аспанға лақтыра қуанған. Бірақ қуаныштары көпке созылмады. Жұмыстың 40% ғана орындаған мердігерлер барлық техникасын жинап кетіп қалған. Қазір бүтін бір ауыл жалғыз құдықтан су ішіп жан бағып отыр. Ауылда бір ақ құдық бар, сол құдықтан халық су ішіп жатырмыз. Мына қазір міне былтыр биыл 2 жыл засуха болды ғой, су кетіп қалады да су болмай қалады. Сосын кім үйінде, егер кім үйінде скважина бар, сол үйден барып сұрап ақшасына болсын былай су аламыз. Үлгі ауылындағы қазіргі көрініс осындай. Мердігер компания болса бастаған істі аяқсыз қалдырған, ал су құбырын тартамыз деген үңгірлерден құлап өлген мал өлекселерінде көруге болады. Үлгі ауылындағы су тарту жұмыстарына республикалық қазынадан қомақты қаржы бөлінген. Жобағына 551 миллион теңге. Жауапсыз мердігерлер соның 200 миллион теңгеден астамын игеріп кетіп қалған. Қазіргі уақытта қос тарап соттасып жатыр.
жатыр. Алғашқы сот отырысында біздің арызымыз қайтарылып жіберілді. Себебі біз жұмыс тоқтаған 30 күннің ішінде жүгінуіміз қажет болған. Қазіргі уақытта сотқа қайта арыз жібердік, сондай-ақ жобаны қарастырып жатырмыз. Жалпы облыс бойынша осындай жосықсыз үш мердігер ұйым анықталған. Үлгідегі суға жауапты компанияның өзі аймақтан бірнеше жобаны ұтып алғаны белгілі болды. Одан бөлек сол мердігерде Ақмола облысының Ерементау мен Есіл аудандарына ауылды мекендерде су құбырларын реконструкциялау жобалары бар. Және де өкінішке орай соңғы үш жылда 10-ға жуық жобалар 2020-2021 жылдары жүзеге асырылуға тиісті жобалар әлі күнге шейін 50% жұмыс қана орындалып, және де жүзеге асырылған жоқ. Қазіргі уақытта облыс бойынша 30-ға жуық ауылға ауыз су тартылып жатыр. Бірақ жауапсыз мердігер салдарынан соның 6-10-да жұмыс тоқтап тұр. Ал кей жоба бағаның өсуіне байланысты қайта қарастырылып жатыр. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабары. Қарағанды қаласының тұрғындары аулаға жақын орналасқан бетон қоспасын дайындайтын кәсіпорынның жұмысына шағымданып отыр. Сөздерінше жел тұрса болды, маңай шаң болып кетеді. Салдарынан желдеткішті ашу бұлай тұрсын, балалардың аулада ойнауы мұңға айналған. Зауыт күніне 10-нан 50 текше метр сұйытылған цемент дайындайды. Қазір кәсіпорынның маңында 4-1-5 қабатты үй бар. Зауыттан шыққан шаң тозаң қараша халықты әбден әбігерге салған. Бұл зауытты бұл жерден алып тастаған дұрыс. Енді бұрында бұл болды ғой. Ол кезде бұл жерде тұрғын үйлер болған жоқ. Сондықтан жұмысын атқарып тұрды. Енді қазір мына жерге тұрғын үй кешендері салынғаннан кейін халық тұратын жерде мынандай зауыттың жұмыс істеп шаң тозаңды таңнан кешке дейін жіберіп тұруы дұрыс емес деп ойлаймын. У нас там остаток цемента. Біз зауытты басқа жерге көшірейік деп отырмыз. Былтыр жоспарлағанбыз, бірақ орайы келмеді. Енді қазір басқа орын дайындап қойдық. Онда қалған цемент бар, соны пайдаға асырамыз. Ол үшін 4-5 күн уақыт керек. Елімізде электр, жылу, сумен жабдықтау және су тарту желілерінің тозуын 20% азайту жоспарланған. Ол үшін 145 мың шақырымнан астам инженерлік желілер жөнделу керек. Үкіметте тұрғын үй коммуналдық шаруашылық инфрақұрылымын кешенді жаңғырту мәселелері талқыланды. Президент тапсырмасымен әзірленген тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы аясында тарифтер кезең-кезеңмен өзгертіледі. Биыл 5 мың шақырымнан астам инженерлік желіні жөндеп, коммуналдық қызметкерлердің жалақысын арттыру қарастырылған. Ал әлеуметтік аз қамтылғандардың коммуналдық шығындары мемлекеттік тұрғын үй көмегі аясында ішінара өтеледі. Жылдың басында 17 мың отбасыға 372 миллион теңгеден астам тұрғын үй көмегі көрсетілді. Сондай-ақ премьер-министр өткен қыста болған оқыс оқиға қайталанса, сұрауы қатаң болатынын ескертті. Мәжілісте қабылданған самокаттарға қатысты жаңа шектеулер қоғамның қызу талқысына түсті. Көп замай электр самокаттар көлік құралы ретінде танылғандықтан оны жүргізудің бірқатар ережесі айқындалды. Жаңа тәртіп күшінгенде көліктің бұл түрін тізгіндегендер нені ескеруі тиіс? Айыппұл қандай жағдайларда салынады? Әріптесім Дана Алиева тарқатады. Мен сияқты самокат себу білмейтін адамдар үшін мұндай құрылғылардың қауіпі жоғары. Әсіресе тротуарда келе жатқан бұқараға бұл мүлдем қауіпті болуы мүмкін. Сондықтан мәжілісмендер жаңа заң жобасын қабылдады. Оған сәйкес енді тротуарда электросамокат жылдамдығын сағатына 6 километрден асыруға болмайды. Ал автожолдың оң жақ шетімен және автобус жолағымен жүруге рұқсат беріледі. Оның өзінде жылдамдығы сағатына 25 километрден көп болмауы тиіс. Әрі жүргізуші куәлігімен шлем, кешкі уақытта жүрер болса жарық шағылыстыратын киім кию қажет. Сондай-ақ жол қиылыстары мен жаяу жүргінші өткелдерін жаяу өтуге міндеттеледі. Ал жол ережесін бұзғандарға жаза бар. Жолаушы тасымалдаса және қандайда бір жүк тасымалдаса 5 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Қандайда бір басқа да бұзушылықтарға жол берсе ескерту бар бірінші жағдайда, екінші жағдайда 3 айлық есептік көрсеткіштегі айыппұл салынады. Негізі дұрыс деп ойлаймын, өйткені қазір көбісі 18-ге толмаған балалар самокат айдап жүреді. Кейбіреулер өзі алдына жаңа кішкентай баланы да отырғызып қойып, екі адам болып жүріп барады. Қай жермен жүретінін мынаны адам түсінбейді. Біз мынаған қарап жәреміш осы екі көзіміз осында болады. Жаңа шешімге самокат тізгіндегендер де, оны жалға бергендер де қуана қойған жоқ. Мынандай жолда қалта аз сияқты негізі.
Жай жүрген адам осып кетеді ғой негізі. Шлем киіп жүру керек деп айтып жатыр. Ережелер күшіне енсе самокатты алмайтын да шығармын. Использование шлема. Адамдардың бәрі самокатпен жолға шыға бермейді ғой. Сондықтан біз шлеммен жабдықтауға ниеттемеспіз. Оның үстіне ұрлап кететін жағдайлар жиі тіркеледі. Ал Еуропадағы тәжірибе мұның гигиеналық тұрғыдан қауіпті екенін көрсетіп отыр. Бір Алматының өзінде күнде 130 мың адам самокатпен қатынайды. Жаңа талаптар күшіне енсе, бұл транспорттың әлеуетін едәуір төмендетіп, мегаполистерде кептеліс орнайды дейді мамандар. Закон, как мне кажется, заң электросамокаттың қозғалысын айтарлықтай шектейді. Өйткені сағатына 50 шақырым жүретін мопед жүргізушілеріне мұндай талап жоқ. Статистикаға сүйенсек, былтыр Алматыда самокатпен 7 миллион рет жүрген. Биыл бұл көрсеткіш 12 миллионға жетуі ықтимал еді. Қазірдің өзінде электросамокатты жалға беретін компаниялар бір қатар шектеулер енгізуде. Адам көп жүретін жерлерде жылдамдықты сағатына 10 километрден асыртпайды. Ал веложолдарда жүруге қандай да бір шектеу жоқ. Бірақ ел бойынша оның ұзындығы 500 шақырымға екенін ескерсек, тапшылықты осыдан аңғаруға болады. Даналиева, Диас Куланбаев, Дәурен Жұрхабаев, хабар. Елімізде шекарашылардың мінез-құлқына қатысты норма енгізілуі мүмкін. Бұл әсіресе бақылау пунктіндегі қызметкерлерге қатысты. Бүгін мәжілісте соны қамтитын заң жобасы қарастырылған. Мәселе мынада. Тексеруден өту кезінде азаматтар шекара қызметінің өкілдерімен жиі жанжалдасады. Депутаттардың пайымынша оның себебі әскерлердің адамдармен қарапайым қарым-қатынас жасауы заң жүзінде реттелмеген. Енді шекарашының мінез-құлқы стандарты жасалады. Құжатта олардың адамдарға құрметпен қарап, ізеттілік көрсету сынды мәдени нормалар қамтылады. Мәжілісте сондай-ақ күштік құрылым өкілдерінің құмар ойынға әуестеніп кеткендігі және жағдайды бақылауға алу қажеттігі сөз болды. Ол әсіресе мына онлайн ойындар, онлайн ставка жасайды, жеңіледі, ақшасын жоғалтады, одан кейін кредит алады, одан кейін тағы ақша салады. Құмар ойындар әсіресе шекарашылар үшін өте қауіпті. Өткені шекарашы деген құмар ойынды ойламау керек, ол шекараны қорғау керек. Түркияда президенттік және парламенттік сайлау өтті. Кандидаттардың бірде-бірі 50%-дық межені бағындыра алмады. Сайлаудың екінші туры 28 мамырға жоспарланған. Меншікті тілшіміз Меруерт қанағаттар қатысын. Түркияда президент сайлауының 99% қорытындысы белгілі болды. Оған сай саяси додада жеңіске жету үшін ешбір кандидат 50% дауыс жинай алмады. Жоғарғы сайлау комиссиясының мәліметі осындай. Сағат 9:45-тегі мәлімет бойынша ел аумағында жалпы 192214 сайлау жәшігіміздің 187-сі ашылды. Бұл 99% деген сөз. Режеп Тайып Ердоған 49%, Кемал Кылычтароғлы 44.96%. Синан Оған 5.2%, Мухаррем Инже 0.44% дауысқа ие болды. Елде бір сайлау орталығында шамамен 300-ден астам адам тіркелген, ал шетелде мыңдаған адам таңдау жасаған. Дауыстар әлі саналып жатыр. Кемал Кылычтароғлы, Режеп Тайып Ердоған. Сайлау күні елде қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілді. 600-ден аса тәртіп сақшысы жұмысқа тартылды. Ал сайлаудың заң талаптарына сай өтуін мыңдаған байқаушы қадағалады. Халықтың саяси санасы өте жоғары екен. Өздерінің президентін сайлап алуға деген құлшынысы өте мықты. Барлық жерде біз мысалы жаңағы бір бөлімшелерде участок дейміз ғой, мектепте 13-17 участоктар бар. Әрбіреуінде мысалы 250 мен 350-дей адам бар. Бірлесімі үшін бір арая келмиш болуымыз. Парламент сайлауының нәтижесі белгілі. Түркия ұлттық мәжілісіне алғаш рет 9 саяси партия енді. Ал президенттік сайлаудың қорытындысы алдағы сағаттарда белгілі болады. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Еліміздің әлемдегі газ өндіретін үздік мемлекеттерінің қатарынан табылуға мол мүмкіндігі бар. Әлі игерілмеген жер көп. Газ саласындағы жер қойнауын пайдаланушылардың форумында осы тақырып көтерілді. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған жиында қатысушыларға Қазақстанда тауарлы газды сатып алудың жаңа формуласы таныстырылып, саланың бүгіні мен болашағы талқыланды. Форумға еліміздің барлық аймағынан мұнай-газ саласының мамандары мен газ өндіретін отандық және халықаралық компаниялардың, сондай-ақ мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Қазақгаз ұлттық компаниясы басшылығының сөзінше, қазір елімізде газ өндіруге болатын, бірақ игерілмей жатқан жер қойнауы жетерлік, сондықтан олар әлеуетті өндірушілер шақырады.
әлемдік деңгейде топ 10 мемлекеттің ішіне кіруге үлкен потенциал бар. 3,8 триллион текше метр расталған газ қорымыз бар, 62 триллион текше метр жағы болжамдық ресурсымыз бар. Сондықтан Қазақстан тек қана мұнай мемлекеті емес, газ мемлекеті болуға, танылуға әлемдік деңгейде барлық шансы бар. Ал осынау байлықты егеру үшін мемлекеттік деңгейде қолдау көрсетіледі. Бүгінде газдың орташа бағасы 1000 текше метріне 40-50 ақш доллары болса, енді оны кемінде 120 долларға дейін жеткізу көзделіп отыр. Осылайша жаңа формула өндірушілерге газды 2,5 есеге дейін қымбат сатуға мүмкіндік береді. Ал бұл өз кезегінде геологиялық барлау мен газ қорын игеруге жол ашпақ. Одан бөлек басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Көкірсудектегі 3,5%-дан жоғары болса, немесе аномалды жоғары қысымды ұңғымалар болса, техникалық критерияларды бекіттік. Сол техникалық критерияларға сәйкес келсе, ол регуляторлық, яғни техникалық тұрғыдан жаңағы преференцияларды алатын болады. Және соған көзделген әрбір жер қойнауы бойынша салықтық преференциялар бар. Форум аясында Қазақ газ ұлттық компаниясы 30-ға жуық жер қойнауын пайдаланушы мен қосымша газ көлемін сатып алу бойынша алдын ала келісімдерге қол қойып, бірлесіп жұмыс істеуге келісті. Дамир Берікұлы, Аманжол Байғазин, хабар. Бүгін мемлекет басшысы ата-аналар қауымдастығына құттықтау сөз арнады. Онда Қасым Жомарт Тоқаев берік және бақытты отбасы үйлесімді қоғамның басты құрамдас бөлігі, мемлекеттің сенімді тірегі екенін жазған. Сондай-ақ отбасы институтын нығайту және өскелең ұрпақтың жан-жақты дамуына жағдай жасау мемлекет пен қоғамның міндеті екенін де атап өткен. Президенттің құттықтау сөзін ұрпақтар сабақтастығы республикалық форумында президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева оқып берді. Отбасы құндылықтарын сақтауға және дәріптеуге ата-аналар қауымы да зор үлес қосып келеді. Сіздер әрбір перзенттің тағдырына алаңдап, отанымыздың болашағын ойлап, шынайы жанашырлық танытып жүрсіздер. Сіздерге және барша отандастарымызға амандық, бақ береке тілеймін. Жасампаздыққа толы игі істеріңіз табысты болсын. Биыл жыл басынан бері елордада 3000-ға жуық неке рәсімделген. Есіл ауданының өзінде ай сайын орташа есеппен 300-ге жуық жұп тіркеледі. Халықаралық отбасы күніне орай бүгін 6 неке куәлігі берілді. Жаңа өмірге алғашқы қадамдарды ерекше бастаған жас жұбайлардың есте қалары сәтті бәйтерек монументінде ұйымдастырылған. Қазір Астанадағы отбасын құратындардың орташа жасы 25-30-ға жеткен. Әкімшілік келеді де, баса кісілер құттықтайды деп, оны да білген жоқпыз. Барлығы күтпеген жерден болды, қуаныштымыз. Енді отбасы құрып жатқан жастарымызға отбасылар мықты болсын, тек қана алға қуанышты, бақытты күндері көп болсын. Жазғы демалыстың басталуына 17 күн қалды. Биыл 172 мыңға жуық оқушы мектептен түлеп ұшады, 288 мыңнан астам 9-шы сынып оқушылары өз таңдауларын жасайды. Оларға арнайы білім алу үшін 130 мыңға жуық грант бөлінеді. Сонымен қатар министрлік соңғы қоңырау салтанатты жиынын балаларды қорғау күнінде өткізуді ұсынды. Бірақ білім мекемелері бұл шараны өткізу бойынша шешімдерді дербес қабылдай алады. Сынып сағаттарын өткізу, соңғы қоңырау, аттестатты тапсыру кеші үшін ата-аналардан ақша жиналмайды. Оған тыйым салынған. Сынып бітірушілер қорытынды мектеп емтихандары 2-ші маусым мен 13-ші маусым аралығында өткізіледі. Ал 11-ші сынып бітірушілер үшін мемлекеттік емтихандар 5-ші маусым мен 19-ші маусымның арасында өткізілетін болады. Аттестаттарды тапсыру бойынша бұл іс-шараларды өткізуді 20-ші, 21-ші, 22-ші маусым күндері біздің министрлік ұсынып отыр. Әзірге осы, жаңалықтарымызды сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. Хабар үзілмесін.